Нұр Отан партиясының алдағы кезекті 16-шы съезіне еліміздің әр аймағынан 1200 адам қатыспақшы. Қазіргі уақытта Атырау облысынан съезге қатысушы ондаған делегат іріктелді. Солардың бірі Сәбит Тілепбергенов. Сәбит Тілепбергенов Амангелді өндірістік кооперативінде 17 жасынан бері жұмыс істейді. Қазір еңбек өтілі 40 жылдан асты. Бүгінде ол кәсіпорында балық аулау бригадирі болып еңбек етеді. 110 адамнан тұратын оның ұжымы жылына 3000 тонна балық аулап, оны өңдеп, ішкі нарықпен қатар Еуропаға жөнелтеді. Жұмысшылар цехта дайындалатын 30-ға жуық балық өнімдерінің әлемдік нарықта сұранысқа ие болуы, балықшылардың еңбекпен қамтамасыз етілуі елдегі тұрақтылықтың арқасы деп біледі. Ал жақында елбасының кезектен тыс президент сайлауын өткізу туралы шешімін олар болашаққа жасалған игі қадам дейді. Көктемге балық аулау маусымына соған қазір қарбалас шақта жұмыс істеп жатырмыз. Ертең өзіміздің аулаған балықтарымызды сапалы өткізу үшін соған мұзды дайындап, балықтарымыз Германия, Франция, Украина елдеріне дейін қазір барып жатыр. Елбасымыздың жақсы стратегиялық түрлі жағдайлар, халықтың тыныштығы, бірліктілігі соның барлығын қойған жоспарын жақсы біз бағалаймыз. Сәуірдің 26-сында болатын президенттік сайлауға ерте болуына біздер де соны қолдап жатырмыз. Амангелді өндірістік кооперативі Атырау қаласына қарасты Дамбы ауылдық округінде орналасқан. Елді мекенде 3000-нен астам адам тұрады. Оның 54 тұрғыны Нұр Отан партиясы Атырау қалалық филиалы Дамбы ауылдық округі бастауыш партия ұйымының мүшесі. Солардың ішінен қарапайым балықшы Сәбит Тілепбергенов партия съезіне делегат болып алынды. Қазір толқу үстіндемін. Сонау Астанадан президентімізді көріп, сол кісінің айтқан қазіргі заман талабына сай әртүрлі айтқан әңгімелерін қандай қылып қабылдап, халқыма қалай жеткізем, сол туралы көп өзім ойланамын енді. Біздің кооперативте Нұр Отан партиясының 39 мүшесі бар. Сол мүшелер және балықшылары біздің президентімізді алда келе жатқан сайлауға қиын үміткер қылып сайлауын қалаймыз. Жалпы Атырау облысында Нұр Отан партиясына мүше 27800 адам бар. Облыстық, қалалық және жеті аудандағы филиалдармен қатар өңірде 140 бастауыш партия ұйымы жұмыс істейді. Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.